азаматтық қоғам институтын дамытуда жергілікті қоғамдық кеңестердің маңызы зор. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі Ұлытау облысы Жаңарқа ауданы халқымен кездесуінде айтты. Министр өңірлерде қоғамдық кеңестердің қатысуымен медициналық қызметтерге төленетін төлем, мектеп, спорт алаңдарының құрылысы, жол салу мәселелері оң шешімін тапқанын тілге тиек етті. Алдағы уақытта да аталған кеңестердің рөлін одан әрі күшейтуге мән беріледі деді. Сонымен қатар жиында ақпарат саласын дамытудағы атқарылған шаралар, аудандық ақпарат құралдарын қолдау мен журналистердің мәртебесін анықтау мәселелері де сөз болды. Ведомство басшысы азаматтарды жеке сұрақтары бойынша да жеке қабылдады. Аудан жастарымен де шағын құрамда жүздесіп, олардың идеялары мен бастамаларын тыңдады. Азаматтық қоғамға байланысты үкіметтік емес ұйымдар олардың гранттарына қатысу мәселелері сұралып жатады. Жастардың жағдайы, ұрпақ тәрбиесі сияқты мәселелер қозғалады. Бүгінде сондай тақырыптар қозғалды. Өйткені бұл енді барша жұртшылықты толғандырып жүрген тақырыптар және біздің министрлікке тікелей қарасты сұрақтар.